Сәлем достар, рухани сторителлинг каналына қош келдіңіздер. Құстардың тұмсығы неге тесілгендігі туралы әңгімелейтін боламыз. Сүлеймен патшаның Зухра атты сұлу әйелі болыпты. Бір күні ол Сүлейменге: «Мені сүйсең, құстың сүйегінен үлкен сарай соғып бер. Сол сарайда тұрғым келеді», деп назданады. Нақсүйерінің көңілін қимаған патша күллі құсты ордасына жинайды. Олардың аяқтарын тұсап, тұмсықтарын тесіп, сымға тізген соң: «Бүгін түс көрдім, түсімде ғажап сарай көрдім. Жебірейіл досым, бұл құс сүйек деген сарай. Күлен құс сүйегінен салынған», деді. «Бұл сарайға аңсарым әбден ауды. Сендердің сүйектеріңнен сондай сарай тұрғызсам деген қалауым бар», деді. Құсбеткен басын иіп: «Патша ием, әжетіңізге жарасақ, жанымызды алыңыз, сарайыңызды салыңыз. Біздің сүйек сіздің жолға садақа», дейді. Сол кезде бөдене бытпылдап: «Арамызда байғыз жоқ», дейді. Қараса, байғыз келмепті. Сүлеймен қаһарланып: «Қаршыға, байғызды дереу де дәргейіме жеткіз», деп бұйырады. Қаршыға байғызды алып келеді. Патша оған: «Шақырғанда неге келмейсің?» деп ақырады. Байғыз басын шайқап: «Тақсыр, ой үстінде отырып, әміріңізді естімей қалдым», дейді. «Патшаның әмірінен күшті қандай ой? Дүниеде жазық көп пе, төбе көп пе? Соны санап ойланып отырғанмын. Әрине жазық көп, солда сұрақ болып па?» «Жоқ, патшам, мен санасам дүниеде төбе көп екен». «Қалайша төбе көп?» «Тақсыр, мен өлген адамның моласын қосып санадым. Әрбір адам өлген соң бір төбеге айналады екен», дейді. Сүлеймен сөзден тосылып: «Тағы не санадың?» дейді. «Дүниеде тірі көп пе, өлі көп пе?» «Соны санадым, тақсыр». «Әрине тірі көп». «Жоқ, тақсыр, қанша санасам да өліден тірінің саны аспады». «Қалайша?» «Мен күн шыққанша ұйықтайтын адамдарды да өліге қостым», дейді байғыз. Сүлеймен бұл жолы да сөзден тосылды. «Тағы нең бар санаған?» дейді. «Дүниеде еркек көп пе, әйел көп пе?» «Соны да санадым». «Иә, кімдер көп екен?» «Әйел көп». «Қалайша?» «Әйелінің тілін алатын еркектерді де мен әйел санатына қостым», дейді байғыз. Сөз төркінін түсінген патша қателігін түсініп, құстарды босатады. Осылайша байғыздың арқасында құстар аман қалыпты. Құстардың аяғындағы тұсауды шешіп жатқанда, тірі қалғанына қуанған торғай мен ұзақ тағатсызданып ұшып кетіпті. Аяғына байланған тұсаулары толық шешілмей, олар әлі күнге дейін секеңдеп жүреді екен. Құстарды сымға тізгенде олардың тұмсығында тесік қалыпты. Байғыздың тұмсығы сымға тізілмегенсін бітеу қалпында кетіпті. Ертеде жиделі байсын жерінде Қоңырат деген елінде бір бай болыпты. Оның Мұрат әлі деген ерке ұлы болыпты. Еркелік пен есерліктің арасы тым жақын екен. Өсе келе үлкенді үлкен, кішіні кіші демей беталды сөйлейді екен. Қаралы жиында қарқылдай күліп, тойтамалақты төбелесіз таратпапты. Бірде Ұмай анаға тіл тигізіпті. «Ұмай, Ұмай», дейді. «Ұмайы кім десем, көп қатынның бірі екен ғой», депті. Мұны естіген ел төмен қарап, ұялғаннан жерге кіріп кете жаздайды. Содан оны Ұмай ананың наласы ұрып, бір түнде жұдырықтай құсқа айналып кетіпті. Құс жиі сұңқылдайды екен. Онысы өткен іске өкініп жылағаны деседі. Жұрт жаман тамның басында жарбиып отырған кішкентай құсты көрген сайын: мынау әлгі Ұмай ананың наласына қалған құс қой, байғұс-ай», деп мүсіркейді екен. Ол құс келе-келе байғыз атанып кетіпті. Түркістан өңірінде байғызды Мұратәлі деп атайды. Оны көргенде Мұратәлі «Ассалаумағалейкум» деп сәлем береді. Сәлем берсең, құс басын қозғап билейді екен. Әрі қарай құстар туралы қызықты мәліметтер. Құстар – табиғаттың ажырамас бөлігі.
Қазіргі уақытта олардың 9800-ден астам түрі бар. Әлемде қанаты жоқ жалғыз құс – киви. Құстардың қауырсындары оның сүйектерінен ауыр. Құстың жүрегі ұшу кезінде минутына 1000 рет соғады. Ең үлкен құстар – страустар. Олардың биіктігі 2 метрден асады. Ал салмағы 150 килограммға дейін жетеді. Ғаламшардағы құстардың ең таралған түрі тауық. Император пингвині 9 апта бойы қоректенбей жүре алады. Альбатростың қанатының ұзындығы 3-4 метрге дейін жетеді. Бұл әлем рекорды. Ауыр салмағына қарамастан әлемдегі ең жылдам жүгіретін құс страус 70 км сағат. Суда ең тез жүзетін құстың түрі пингвин. Оның жылдамдығы 27 км сағат. Ең ұзақ өмір сүрген құс Сібірдің ақ тырнасы. Ол 1988 жылы 82 жасында қайтыс болды. Страустың жұмыртқасын пісіру үшін 2 сағат қажет. Дегелек, айс, аспанда ұшып келе жатып, ұйықтай береді. Құстың дене температурасы бізден 7-8 градусқа жоғары. Калибри және оның жұмыртқасы әлемде ең кішкентай болып саналады. Сондай-ақ ол артпен шалатын жалғыз құс. Қаршығаның көру қабілеті адамнан 8 есе жоғары. Ол тышқанды 1 километрден байқап қалады. Шағала тұзды суды іше береді. Құстарды зерттейтін ғылымның атауы орнитология. Сенуге қиын, бірақ құстың ең жақын туысы динозавр. Барлық құстардың 65% тропикалық ормандарда өмір сүреді. Әлемнің бүкіл жойылған жануар түрлерінің 90% құстар. Үйрек және қаз минус 100 градус суық болғанның өзінде де өмір сүре алады. Фламинго құсы бір аяқта тұрып ұйықтайды. Страустар ұзақ өмір сүреді, шамамен 50 жыл. Пингвиндердің ұша алмайтыны барлығына белгілі, бірақ олар 2 метрге дейін секіруі мүмкін. Жер бетіндегі құстардың 6 түрі улы болып табылады. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.